Адамның денсаулығы оның тұтынатын тағамына тікелей байланысты. Сондықтан қандай өнім таңдасаңыз да алдымен сапасына, құрамына мән беріңіз. Осыны әдетке айналдырсаңыз, өз денсаулығыңызға немқұрайлы қарамайсыз деген сөз. Армысыздар, эфирде тұтынушы таңдауы бағдарламасы және оның жүргізушісімен Сәкен Сейтханұлы. Бүгін біз ет өнімдерінен жасалған паштет туралы айтамыз. Паштетті бәріміз жақсы білеміз, әдетте ол темір қалбыр ішінде әбден езілген пастаға ұқсас қоймалжың тағам түрінде сатылады. Сіз паштетті жиі тұтынасыз ба? Өнімнің сапасына көңіліңіз толды ма? Иісі, түсіне мән бердіңіз бе? Жалпы бұл өнімді сатып аларда не нәрсеге мән берген дұрыс? Осы сауалдарға жауапты бір кездеп көрейік. Паштет – салқын тағам. Көбіне ірі және ұсақ малдың бауырынан, үй және жабайы құстың бауыры мен етінен дайындалады. Шыққан жері Страсбург пен Германия деп көрсетілген көп жерде. Аңызға сүйенсек, Страсбург билеушісінің аспазы француз асханасының жоғары өнімін шығару жолында тырысқаны сонша осы тағамды тіске басар ретінде жасаған деседі. Нанның ішіне әбден езілген етті салып пісірген. 1778 жылы осылайша алғашқы қаз етіне жасалған паштет шығыпты. Кейіннен бұл өнім бүкіл Еуропаны жаулайды. Паштет дайындау жағынан дәл осы француздықтар мен неміс жұрты бүгінде әлемде алдыңғы орында деп айта алмаймыз. Оларды өзге мемлекеттер басып озды. Мысалы, бүгінде әлемде өзінің паштет сататын дүкендер желісін қалыптастырған ең ірі дат компаниясы бар. Олардың өнімі әлемді шарлап кетті. Алайда қазақстандықтар бұл өнімді тек ғаламтор арқылы ғана біле алады. Паштет әр елдің тілінде әртүрлі мағына береді. Мысалы, испан тілінде ол фуагра, ал француз тілінен аудармасында қамыр деген мағына білдіреді екен. Бұлай аталуына екі себеп бар. Біріншіден қамыр тектес, екіншіден француз асханасында оны домалақ пәріштер пісіруге қолданған. Айтпақша, орыс ақыны Александр Пушкин өзінің бір шығармасында дәл осы паштетті, яғни Страсбург пәлішін өлеңіне қосыпты. 20-шы ғасырдың басында бұл өнім өте қат дүние болды. Құндылығы жоғары болғандықтан оны соғыс кезінде әскерлердің рационына қосты. Содан бері паштеттің түрі де құрамы да өзгерді. Сапасы жоғары, жақсы еттерден жасалса, паштетті анда-санда қолданған дұрыс деп ойлаймын. Және де ол міндетті түрде термиялық өндеуден өту керек. Сондықтан дұрыс жасалса, ол паштеттерді жоғары сапалы ғылып жасаса, ол өте пайдалы. Бүгінде паштеттің сан алуан түрі бар дедік. Енді соларға тоқтала өтсек. Ең танымал дегені қаз бен тауық бауырынан жасалған түрлері. Мұндай өнімді алатындар көбіне ірі банкет, мерекелік кеш жасайтындар. Дастарханда таптырмас жеңіл тамақ немесе тіске басар екені сөзсіз. Әлемнің мықты деген аспаздары бүгінде ет паштетінің ондаған түрін табуға, дәміне ерекшелік беруге тырысады. Есесіне, оның жасанды түрлерін де кездестіруге болады. Одесса – теңіз флотының 20 курсанты. Таңғы астан соң өздерін жайсыз сезінген. Анықталғандай олар паштеттен уланған болып шықты. Ал осыдан бірнеше жыл бұрын Қызылорда қаласында аты бөлек құрамы басқа паштет өнімі анықталған. Қалбырдың сыртында тауық паштеті деп жазылғанымен, құрамында шошқа еті мен майы болған. Өнім өзге елде жасалған. Көбінесе біз ол паштетті тек қана зертханалардан көре аламыз, ішінде құрамы сәйкес келе ма, жоқ па. Көбінесе бізді алдауы да мүмкін, зертханалардың құрамын салыстырғанда кейбір бауыр паштеттерінен бауырдың өзі құрамында аз болуы мүмкін. Паштет түрінің көптігі сонша тұтынушы кейде оны сатып алып қойған соң сан соғып қалады. Өйткені кәсіпкерлер өнім түрін әдемі ету үшін ғана емес, оның ұзақ сақталуы үшін де түрлі айлаға барады. Мысалы, өндірушілер паштет дайындауда түрлі дәмдеуіштерді, дәм беретін қоспаларды қосады. Құрамындағы негізгі өнімді аз қосуға тырысады. Осылайша құйтырқы әрекеттерге барады.
Біздің кейіпкеріміз Анар Көгеева, өндірушілер не себепті мұндай әрекетке барады? Оның сыры неде? Ол білет. Өйткені өзі де паштет жасаудың шебері. Олай болса, барып көрейік. Анар Көкеева. Фудблогерді дұрыс тамақтануды қолғалған тұтынушылардың бәрі білет. Ол осы уақытқа дейін паштеттің неше түрін жасап көрген. Арасында ет қана емес, жемістенде жасауды әдет кайналдырған. Ең дәмдісі, ең құнарлысы ет паштеті дей. Еш уақыты дүкіннен бұл тағамды сатып алмайды. Бес аспап маман бүгінде бізге өзінің ерекше үлгідегі паштетін жасап көрсетті. Әрине үй жағдайында. Өндірісте паштетті шикі еттен дайындайды. Ал біз қазір қолма-қол тауық етінен паштет жасаймыз. Ол үшін бізге суға пісірілген тауық кеудесі, кілегей, пияз, сары май, саңырау құлақтар, және тұз, қара бұрыш, және паприка. Табада сары майды ерітеміз. Сосын пиязбен саңырау құлақты қурамыз. Тауық етін бөлек алып шығамыз. Енді көкөністерді қосамыз. Дәмдеуіштерді қосамыз. Тұздаймыз. Паприка себеміз. Және қара бұрыш. Ал енді блендермен ұсақтаймыз. Алып қалған тауық сорпасын қосамыз. Паштетіміз дайын. Нанның үстіне әдемі етіп жағылған ет паштеті. Көпшіліктің сүйікті асы. Паштет еліміздің үлкенді кішілі барлық дүкенінде бар. Қол жетімді. Тіпті ғаламтор арқылы да тапсырыс беруге болады. Бағалар да әртүрлі. Арзаны, қымбаты бар. Бірақ тағамтанушылар арзан бағаның астында тағы да өндірушінің құйтырқылығы жатуы мүмкін дейді. Сонда түрлі қоспалардың бөлік паштетке өндіруші не қосуы мүмкін. Сарапшылардың айтуынша өндірушілер балық етінің паштетіне су араластырып жіберсе, ал қаздың бауырынан жасалған өнімге көбіне доңыз майын қосып жібереді екен. Дәл осы жерде өндіруші не үшін тұтынушыны алдайды деген заңды сұрақ туындайды. Өзінің жаңағы пайдасын көру үшін паштеттерге еттің де соевый крахмал қосады, натрий нитрит, неше түрлі эмульгаторлар, я қосы, су қосып жатады. Бірақ адам, біз негізі өзіміз үйге келгенде ашқанда исінен, жаңағы түрінен, түсінен байқауымыз керек. Мамандар мұндай өнімді аларды өте сақ болу керектігін айтады. Сыртындағы таңбалануына, жазуына, тіпті ыдысына мән берген абзал. Егер тұтынушы дүкеннен қаздың бауыр етіне жазылған паштетті сатып алатын болса, оның құрамында міндетті түрде сол аталған өнім болуы керек. Мамандар қандай да бір етті паштет кеңес дәуірінен қалған қалыптасқан үлгімен, яғни ГОСТ бойынша жасалынады дейді. Мұндай өнімнің құрамына міндетті түрде 60% еті кіреді. Сары майы және басқа қосындылар болады. Ал таза өнімде өсімдік майы, крахмал мен соя мүлдем болмайды. Ұлттық сараптама орталығының Нұрсұлтан қаласындағы ең ірі зертханаларының бірі. Мұнда зерттеуге алынатын паштеттердің басым бөлігінің құрамында алдымен ауыр металдар қалдық мөлшері шамадан тыс па, сол анықталады. Мамандар техникалық регламент талаптарына сәйкес алдымен химиялық элементтерді анықтауға кіріседі. Содан кейін ғана құрамы зерттеледі. Қорғасын, күшін, сынап, қалайы, хром және кадмий көрсеткіштері анықталады. Бұнда хром мен қалайы көрсеткіші тек қана темір қалбырлардан жасалған қорапта болғандықтан осы екі көрсеткіште талап етіледі жасауға.
паштет құрамын үй жағдайында да анықтау оңай екен. Яғни, таза өнімде крахмал бар ма, жоқ па, бір тамшы йодты паштетке тамызса жеткілікті. Егер өнім көгіріп шыға келсе, онда бұл жерде крахмал араласқан. Жалпы сапалы ет паштеті сұрғылт түске ие. Егер қоп-қоңыр немесе анық қызғылт түс болса, өндіруші түрлі қоспаларды қосты деген сөз. Паштеттің жасалған уақыты мерзіміне де назар аудару керек. Паштетті ашқан кезде бізде жаңағы сақтау мерзімі 2 жылдан асса, онда ол консервант қосылған деген сөз. Паштетті ашқан кезде холодильнигімізде, тоңазытқышымызда 2 тәулік қана сақтау керек. Өйткені оның ішіне микробтар, бактериялар кіруі мүмкін, ағза улануы мүмкін, өте байқап тұтыну керек. Мамандар біздің елімізде жасанды паштеттерді жиі анықтай. Өкінішке орай тұтынушы көп жағдайда өз құқын білмегендіктен өндірушілер үстінен шағым жазуға тырыспай. Егер паштет басқа елден келген тауар болса, тұтынушы мұндай жағдайда уақытында шығындағысы келмей, істі жыл жауып қояды. Ауыл шаруашылығы министрлігінің дерегі бойынша елімізде ет консервілерін шығаратын 170-ке жуық кәсіпорын бар. Олар көбіне Ақмола, Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан, Алматы, Ақтөбе мен Павлодар облыстарында орналасқан. Былтырғы жыл қорытындысы бойынша консервіленген паштеттерді шығару 10,8%-ға өсіпті. Бір қызығы, елімізге келетін паштеттердің 70%-ы көршілес Ресей елінен жеткізіледі екен. Жалпы ет консервілерінің импорты бойынша статистиканы қарайтын болсақ, ол жыл сайын артуда. Және көбінесе ол 70%-на жоқ, 70%-нан аса Ресей мемлекетінен әкелінеді. Жалпы көбісі Евразиялық экономикалық одақ елдерінен алып келінеді. 12 000 тоннаны құрады импорттың көлемі. Өндіріс өсіп келе жатыр. Енді сұраныс өсіп бара жатқаннан өндірісте, яғни ұсыныста болады. Яғни ол сұранысқа байланысты, яғни халықтың тұтынатын бөлігі бар паштетті жалпы ет консервілерін. Сондықтан да ішкі нарықта сұраныс бар деуге болады. Жалпы етті паштеттің де түрлері көп. Темір қалбырдағы езілген етті көбіне аңшылыққа шыққан адамдар өзімен бірге алып жүруге ыңғайлы. Ал таңғы асты паштетсіз елестете алмайтын тұтынушы үшін оны көп қолданудың да өз зияны бар. Мысалы, құрамы сапалы өнімнен дайындалған 100 грамм бауыр паштетінің тағамдық құндылығы 330 килокалорияны құрайды. Өйткені, оның құрамында өнімнің 28% май, ақуыз, көмірсулардан тұрады. Фосфор, натрий, калий тіпті темір де бар. Адам ағзасы үшін пайдалы тұстары осы, ал зиянды жағы өт жолынан зардап шегетін тұтынушы үшін қауіпті. Сондай ақ тағамның бұл түріне аллергиясы бар науқастар сақтықпен жеу керек. Сапасы төмен болған соң, калориясы үлкен болған соң, жүрегі әлсіз адамдарға және де артық салмағы бар адамдарға өте зиян болып келеді. Паштет өнімін жоғары температурада өңделген кезінде бүкіл құрамына кіретін дәрумендер біздің ағзамызға пайдалы, жойылады. Сондықтан оның пайдасы біздің ағзамызға жоқ. Паштеттің екі түрі болатынын айттық. Бірі бұқтырылған, екіншісі шикі күйінде. Бұқтырылған паштетке аспаздар міндетті түрде қоян етін, құс немесе доңыз етін, тіпті олардың ішкі ағзаларын қосады. Онсыз дәмі кірмейді деп санайды. Сарапшылар қарт адамдарға да мұндай паштетті жеуге болмайды дейді. Өйткені бүйрек, бауыр, өңештен жасалған паштеттердің де өз зияны бар. Адамның микроағзасының дамуына кері әсерін тигізеді, улануға әкеп соғады. Кейде тіпті түрлі инфекциялық ауруларды да қоздыруы мүмкін. Паштеттің адам өміріне құнарлы тағам ретінде енгені сонша, кейде белгілі деген мейрамханалардың өзінде бұл өнімді қосымша таңғы ас ретінде береді. Бірақ мейрамханадағы паштеттер қаншалықты жеуге жарамды, уланып қалмаудың жолы қандай? Еліміздің санитарлық дәрігерлері осы уақытқа дейін бірнеше фактіні анықтады.
Мысалы, өткен жылы бір ғана Нұрсұлтан қаласында жүргізілген тексеру барысында 168 паштет өнімінің 30%-ында өрескел заң бұзушылықтар анықталған. Көбінде таңбалануы дұрыс болмаған. Ал енді бірінің ішінде мүлдем сыртында көрсетілген өнімдер болмай шыққан. Санитарлық дәрігерлер, өндірушілер осылайша тұтынушыны алдап соққан деп отыр. Мысалы, сыртында сыйыр еті деп жазылған Ресейден келген танымал паштеттің ішінен доңыз етінің ДНК-сы анықталған. Бұл өнімді жеудің өзі қауіпті деп дабыл қағады дәрігерлер. Бір өкініштісі, мұндай өнім елімізге келетін 11 түрлі аты белгілі паштеттен табылған. Нам, значит, доставлена проба консервированного паштета. Бізге консерві паштетінің үлгісі келіп түсті. Біз оны қалай зерттейміз? Әрине, алдымен микробиологиялық көрсеткіші бойынша зерттеуге аламыз. 37 градуста белгілі бір тәулікке дейін термостатта ұстаймыз. Бұдан кейін қалбырды ашып, микроағзаның көрсеткішін қараймыз. Жалпы біз паштеттерді жиі тексереміз. Көбінде химиялық құрамына, таңбалануына сәйкес заң бұзушылықтар болады. Мысалы, сыртына басқа нәрсе жазады, ал ішіндегі өнім құрамы басқа. Паштет дұрыс дайындалған болса, адам ағзасына өте пайдалы дейді дәрігерлер. Оның өзінде аз мөлшерде, ал балаларға мүлдем болмайды деген пікірде. Желательно есть паштет 1-2 раза в неделю. Мүмкін болса, паштетті аптасына бір екі рет қана жеген дұрыс. Оның өзінде бойға сіңімді болу үшін түрлі көкөніс салаттарымен араластыру керек. Өкінішке орай соңғы кездері ие қоспалары, түрлі дәмдеуіштері, тағамның түрін әдемі ететін сепкіштер, глютені бар өнімдерді көп қолданамыз. Тұтынушылар әсіресе түрлі паштет сияқты консервілерге құмар. Сондықтан асқазанның түрлі ауруларына шалдыққандар көп. Бір өкініштісі соңғы кездері асқазаны ауыратын тек үлкендер емес, балалар, жасөспірім жеткіншектер. Мен бұл жерде дәрігер ретінде айтар едім. Тағамды да талғаммен жеген дұрыс. Ата-ана баланы ерте жастан түрлі жартылай дайын, тез пісетін өнімдерге әуес қылып өсіреді. Сайып келгенде бұл болашақ ұлт денсаулығы. Дәрігерлер әсіресе жаз айларында паштетті мүмкін болса қолданбауға кеңес береді. Өйткені адам ағзасына барлық бактерия білдіртпей түседі. Мұнау көршілес елдің тағам қауіпсіздігін бақылау орталығының сайты. Бұл жерде біз айтып отырған паштеттің бірнеше түрі қара тізімде тұр. Сыртындағы таңбалануы ғана емес, мына өнімді жеуге болмайды деп тайға таңба басқанда етіп көрсетілген. Өкінішке орай, біздің елімізде тағы да мұндай тұтынушы үшін өте маңызды ақпарат беретін сайттар жоқтың қасы. Айтпақшы, дәл осы мекеме паштет құмар тұтынушыға мынадай кеңес береді. Егер тауық бауырынан жасалған паштетті жегіңіз келсе, алдымен сыртын мұқият оқыңыз. Өйткені, гистологиялық зерттеу нәтижесінде қалбыр ішіндегі тауықтың бауыры қасықтың ұшына ілінер-ілінбес көлемде болған дейді. Бауыр орнына тауық терісі тіпті сүйегіне дейін қосылған. Неден жасалғаны белгісіз өнімде есесіне өсімдік майы, ұн, соя, коллагенді ақуыз, карагинан тіпті крахмал шамадан тыс болған. Алайда мұның бәрін қалбыр сыртына жазуды кәсіпкер ұмытып кетсе керек. Бұдан бөлек тағам құндылығына қатысты да мүлдем кері қара ақпарат жазылған. Мысалы, сыртында 20 грамм май деп көрсетілсе, ішінде ол небәрі 8 грамм болған. Мұндай өнім әрине дұрыс тамақтануды қолға алғандар үшін ештеңе емес екені белгілі. Ал майлы өнімді ұнататын тұрғындарға бұл маңызды. Дегенмен, дәрігерлер әсіресе тауық етінен, бауырынан жасалған паштеттердің адамға қаупі жоғары екенін айтады. Людям, склонным к ожирению, к заболеванию обмена веществ. Семіздікке шалдыққан адамдарға жеуге болмайды. Мысалы, тауық бауырынан жасалған өнімдердің көбінде адам қанындағы қышқылды ұлғайтатын кері әсері бар. Ол біртіндеп бүйректе тұздың жиналуына әкеледі. Ал тұзды өздеріңіз білесіздер. Шамадан тыс қолданған жағдайда оның да түрлі ауруларға әкеп соғатын үлкен қасиеті бар. Оның үстіне паштеттің құрамында біз адам ағзасына ең қауіпті нәрсе холестериннің бар екенін білеміз. Холестерин көп болуы қант диабетіне, қан қысымының жоғарылауына, жаңа айттық семіздікке келеді деп. Ал аз қимылдайтын адамдар мүмкін болса бұл тағамды рационнан мүлдем азайтқандары дұрыс.
Сарапшылардың сөзінше, мұндай паштеттерден бірнеше рет натрий нитриті, Е250 консерванты табылған. Мұндай өнімді өндірушілер әдетте көбіне жартылай піскен шұжықтарға қосады. Е250 – ол азот қышқылынан алынған тұз. Өнім ұзақ уақыт түсін сақтап тұру үшін қосылады. Егер паштеттің түрі ашық қызғылт болса, онда натрий нитриті қосылды деген сөз. Бұл консервантты өндіруші не үшін қосты? Бір айта кетерлігі, натрий нитриті өнім құрамына қанша мөлшерде қосылуы тиіс. Оны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бекітеді. Паштеттің құрамында қандай ет кіретінін біз білмейміз. Ол көбінесе сапасы төмен ет, еттің қалдықтары, шошқа еті, тау еттің терлері, еттің май көбінесе қосылатын құрамында. Құрамына көптеген консерванттар кіреді. Консервант Е250. Ол басқаша айтылғанда нитрит натрия деп аталады. Ол өнімге әдемі қызғылт түс береді және де онкология ауруларына шалдықтыру мүмкін. Тағамтанушылар ет өнімдері паштетіне өндірушілер көбіне картоп пен жүгері крахмалын қосатынын айтады. Жоғары қысымда өңделген крахмал паштетке қосылған кезде оның түрін балғын етіп қана қоймайды, оған көлем береді екен. Осылайша, крахмал өнім салмағын арттырмаса да, есесіне өндіруші қаражатын үнемдейді. Тұтынушы өнім құрамында қанша мөлшерде крахмал бар екенін тек зертханалық зерттеулер арқылы ғана анықтай алады. Консервіленген қаптаманы ашқан кезде бірінші түсіне қарау керек паштеттің. Ол бауырдың паштеті болса, онда түсі сарғыш және сұр болу керек. Егер ет паштеті болса, қызғылт және сұр қызғылт. Егер де одан түстері ашық болса, онда ол консервіленген жаңағы қаптаманың ішіне, паштеттің ішіне краситель, стабилизатор, сондай қоспаларды қосқан деген сөз. Паштет жасау ет өнімдері ішіндегі ең кірісі жоғары кәсіп болып есептеледі. Өйткені оны жасауға тек таза ет қана емес, азын аулақ қиын тебен тұратын бауыр, ішек сияқты сүт өнімдер қолданылады. Мал терісі, басы, майы, құлағы, аяғы. Настоящий паштет, я считаю, должен состоять из качественных субпродуктов. Нағыз паштет ол негізінде сапалы өнімнен болуы керек. Ол тауық еті ме, қаз еті ме, бастысы шикізаты табиғи болса. Біреулер паштетке түрлі дәмдеуіштер қосады, тіпті кілегей қосып жатады. Дүкендегі паштетпен өзің үйде жасаған паштеттің айырмашылығы жермен көктей. Кейбір өндірушілер паштетке қосылатын бауырдың орнына оны алмастырғыш нәрселерді қосады екен. Әрине, мүмкін тұтынушыға дүкендегі паштеттің дәмі түрі ұнайтын шығар, бірақ одан улану қаупі басым. Жақсы паштет арзан баға тұрмайды. Тұтынушы осыны да ескеру керек. Мұнау төсекте жатқан қария Украина қалаларының бірінде тұрады. Сиыр паштетін жеймін деп ботулизмге шалдыққан. Дүкен сөресінде тұрған өнімді жеген соң өзін жайсыз сезінген. Дәрігерлер паштетті абайлап қолданбаса ботулизмнің салдары жаман болатынын айтады. Ботулизм тамақтан уланудың ауыр түрі, инфекциялық ауру. Ашып немесе мерзімі өткен тамақтан бөлінетін у ағзаға таралады. Дер кезінде дәрігерге қаралмаса, өлімге әкеп соға. Фу, а запах просто жесть. Как будто, да, жир какой-то свиной с пластилином намешали, форму вот это заморозили. Мына блогердің паштет құрамына жасаған бейне зерттеуін бір мезетте мыңдаған адам қараған. Алдына қатарынан тізіп қойған өнімдердің бірде-біріне көңілі толмапты. Бір қызығы, дәл осы блогер сапасыз өнім деп бағалаған тауарлардың бәрі біздің еліміздің барлық дүкендерінде емін-еркін сатылып жатыр. Жалпы паштеттің де сапалы шикізаттан жасалғаны болса, өзіндік пайдасы да жоқ емес екен. Дәрумендерге бай, алайда диетологтар күніне 2-3 қасық паштет тұтыну толық тағам ретінде саналады дейді. Оның үстінде семіздікке бейім тұтынушыға құнарлы тағам артық салмақ жинауға көмектеседі. Тұтынушы ет өнімдерінен жасалған паштеттің тағамдық құндылығын жақсы біледі. Сондықтан ас мәзіріне көбірек енгізгенді қалайды.
алайда пайдасы көп деп, оны ала бергеннің де өз зияны бар екенін бүгінгі бағдарламамызда барынша түсінуге, түсіндіруге тырысты. Өйткені біз жай тұтынушы емеспіз, күнделікті қандай тағам жеп отырғанымызды білгіміз келетін тұтынушымыз. Yeah.